Қайырлы күн баршаларыңызға. Бүгін өте дәмді, әрі оңай, кереметтей кекстер әзірлейміз. Кекстерімізге Орео печенье қосып әзірледім. Өте дәмді болып шығады. Ең алдымен кексімізді әзірлеуіміз үшін үй температурасында тұрған сары майымызды қосамыз. Үстіне шекерімізді қосамыз. Жақсылап еншегімізбен араластырамыз. Жұмыртқамызды қосамыз. Құрамына не қосқаным, қанша граммнан қосқаным барлығын описание бөліміне жазып қалдырамын. Жақсылап араластырып аламыз. Үстіне сүтімізді қосамыз. Сүтімізді қосып араластырып аламыз. Жақсылап араластырып алдым. Енді алдын ала електен өткізіп дайындап алған ұнымызды, какаомызды, разрыхлителімізді қосып, жақсылап араластырып аламыз құрғақ заттарымызды. Сұйықтығымызға құрғақ заттарымызды қосып, бір келкі болғанша араластырамыз. Менің YouTube каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойсаңыздар, әрбір жаңадан салған видеоларымды көріп отыратын боласыздар. Осылай қою болып шығады тестамыз. Жақсылап араластырып алдық. Енді Орео печеньемізді алып, майдалап турап аламыз. Пешімізді қыздыруға қойып қоямыз. Видеода көргендеріңіздей осылай Орео печеньеміздің барлығын турап дайындап аламыз. Осылай турап дайындап алдым. Енді тестамызға қосып араластырамыз жақсылап. Енді арнайы кекстердің ыдыстарына дайындап алған тесталарымызды осы қою болып шығады. Барлығын осылай бір қасықтан құйып шықтым. Қызып тұрған пешімізге салып 180 градуста пісіріп аламыз. Сіздер де жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Қараңыздаршы, пісіп шықты, өте әдемі көрінеді, әрі дәмді. Сіздермен бірге болған Таңжарқын, қош сау болыңыздар.